Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бүгін біз сіздермен 2023 келетін қоян жылының салатын бірге жасаймыз. Қоян жылының салатын дәл осылай қоян формасында әдемілеп безендіруге өз кеңесімен бөлсем. Егер де сізге салат ұнаса, менімен бірге жасап, өз пікіріңізді қалдырып, каналға тіркеле өтіңіздер. Алдымен салатымызды басақ. Барлық видеода көрсетілген керекті құрамдардың барлығын төменде көрсетілген описание бөліміне толықтай жазып кетемін. Бұл жерде менде жасап жатқан құрамдар, яғни жасап жатқан порциясы ол бір тарелкаға арналған. Ал егер сіздің қалауыңызға қарай порцияны 2-3 есе үлкейтіп, көбейтіп жасаймын десеңіздер, осы жерде көрсетілген құрамдарды 2 есе көбейтіп жасайсыздар. Алдымен бізге суға піскен ет, дәл осылай суға піскен жұмыртқа, 2 қияр, консервідегі жүгері, қалауыңызға қарай күріш, желкен қоссаңыздар болады. Барлығын видеода көрсетілгендей етімізді алдымен көбіктеп турап, оны табамызға салып аламыз. Содан соң видеода көрсетілгендей дәл осылай қиярымызды да көбіктеп турап, табамызға салып аламыз. Бұл жерде менде үйімде көк жуа болды. Үйде көк жуаны дәл осылай көбіктеп турап, оны да табамызға толықтай салып аламыз. Егер де менің каналыма тіркеліп отырып, неше түрлі тәмді пирог тағамдарыңыз келсе, төменде описание бөлімге сілтемелерін тастап кетемін. Соларға өтіп жасаңыздар болады. Каналымда неше түрлі тәмді пирогтар мен ыстық тағамдар, салаттар, балапандарыңызға қарай дәмді асы бар. Каналыма тіркеліп өтіңіздер. Дәл осылай видеода көрсетілгендей барлығын турап, көбіктеп, табамызға салып, оның үстіне көрсетілген граммды майонезімізді құйып, оның үстіне шым-шым тұзымызды салып, толықтай араластырып аламыз. Содан соң дәл осылай кішкене кесемізге салып, дәл осылай үстін басып, үлкендеу тарелкамызға алып, оны бетін төңкеріп, дәл осы видеода көрсетілгендей. Бұл жерде маған жолдасым көмектесіп жатыр. Жолдасым өзі жасап көмектесіп жіберем, өзім жасап берейін дегесін, сол кісінің көмегімен дәл осылай жасадық. Мен бетінің формасын келтіре алмағандықтан жолдасым бұл жерде маған көмектесті. Дәл осылай үйіңізде форма болса, яғни сол тарелканың ішіне салып, салатымызды көрсетілген дәл осылай қоянымыздың түр әлпетін, яғни форма келтіріп әрлесеңіз болады. Қалауыңызға қарай ақ желкен, көк жуаларды салып, 2 көзіне гранатымызды немесе кішімішті или қара жүзімімізді салып, дәл осылай қоянымыздың түр келбетін келтіруге болады. Арнаға жазылып, менің әр шыққан видеоларымны лайк басып, өз пікір ойларыңызды қалдырып, каналға жазылып өтіңіздер.